Алматыда «Алтын қалам» әдеби клубы үздік авторларды марапаттады. Шығармалары оқырман көңілінен шығып, ең көп дауыс жинаған сарапшылардың оң бағасын алған қаламгерлерге әдеби «Оскар» жүлдесі табысталды. Сонымен қатар 2018 жылы «Алтын қалам» байқауында «Үздік роман», «Үздік проза» атанған шығармалар кітап болып жарық көрді. Байқауға қатысқан дарынды авторлардың әңгімелері де жарыққа шықты. Жоба ұйымдастырушылары үздік еңбектерді бастыру клубтың міндеті емес дейді, бірақ жеңімпаз шығарманы оқырманға таныстыру әдеби туындыны насихаттаудың тиімді әдісі екен. Оқырмандардың жаңағы сүйіспеншілігіне бөленген, көп дауыс жинаған еңбектерді шығарып отырамыз. Өйткені егер бұны біз шығармасақ, көбісі ұмытып қалады, көбісі білгісі келеді, бұл қандай шығарма екен, бұл қандай жетістік үшін жеңімпаз атанды деп қызығушылығын оятады ғой.